Жүкті әйелмен жасөспірімге екпе егілет. Елімізде жаңа қаулы жарыққа шықты. Жайыққа кімнің жаны ашиды? Өзен жағалаған жұрттың өзегі талып отыр, су тартылып барады. Сіз донор бол көрдіңіз бе? Бір тамшыған бірнеше адамды ажалдан арашалап қалуы мүмкін. Ассалаумы ғалейкум, хабар арнасында бүгіннің басты жаңалықтарын қорытындылаймыз. Армысыз әлеумет, алдағы 30 минутта сіздермен бірге Жігер Ферсен. Және Сағыныш Әбілдин. Ел ішіне іріткі салғандарға аяушылық танытпаймыз. Бүгін Қазақстан халқы ассамблеясы кеңесінің кеңейтілген отырысында мемлекет басшысы осылай деп мәлімдеді. Жиында түрлі этнос өкілі президентке ұсыныстарын айтты. Мысалы, Түркістан топырағына тұрақтаған 40 мың тәжік мемлекеттік тілде білім алу үшін аралас мектептердің санын көбейтуді сұраса, оңтүстіктегі өзбек халқы солтүстік аймаққа қоныс аударуға қарсы емес. Тек бюрократиялық кедергілерді азайтуды сұрайды. Гүлжан Марқабаева рет-ретімен. Айтты маған, Астанаға барсаң ғамаш кейіп бар. Жоқ, тыңдамадың ой. Таксимен жүрін десе ол, қойдың бағасымен. Оның әзілгері әлеуметтік желіде миллиондаған қаралым жинайды. Алексей Лодочников, қазақша аңыспысы Қайықбаевтың қазақшасына сүйсінбейтін адам жоқ. Түрі орыс, жаны қазақ. Алексейдің Инстаграм әлеуметтік желісінде 50 мыңнан астам тұрақты көрермені бар. Дені жастар. Осылайша ол бір өзі шағын ассамблеяның міндетін арқалап жүр. Жаттаңыздар, қазақ тілін меңгеріңіздер, өйткені ол ешқашанда сіздерге бүгіт жасамайды, сіздердің алдарыңызда үлкен жолдар ашылады. Көбіне көп ұлтаралық жанжалдардың шығу тегі әлеуметтік мәселеде. Оған бір мысал Қордайдағы қақтығыс. Әсіресе халқы тығыз шоғырланған оңтүстік өңірде этносаралық шиеленіс шежегірсең шарпып кетуге шақ. Бірақ бәрі бақылауда тұр, дейді Өмірзақ Шөкеев. 2019 жылдан бастап этнос аралық шиеленістерді терең зерттейтін мониторингтік орталық ашылды. Соның арқасында 2019 жылы осы Шорнақ елді мекенінде сондай тәуекел бар екенін біз көзіміз жетті. Шұғыл шаралар қолданып сол жерде жаңағы екі жақтында қарайларын жинап, олармен жаңағыдай мәслихат өткізіп, сол жердегі құқық қорғау органдары, участковый полицияны нығайтып, сондай әрекет шаралар жасадық. Соның арқасында конфликтте қан төгіс болмады. Ел ішіне іріткі салатындарға аяушылық танытпаймыз деп төрағасын айтты Тоқаев бүгінгі отырыста. Президенттің бұл сөзін жиналғандар қолдайды. Жалпы өзге этностар елдегі кез келген бастамаға белсене араласады. Мысалы, оңтүстікте тығыз орналасқан өзбек ұлтының біразы солтүстікке қоныс аударуға әзір. Нам важна конкретная информация. Қай облыста және ауданда бос жерлер бар? Қанша отбасыны қабылдай алады? Қандай қолдау шаралары көрсетіледі? Бізге осындай нақты ақпарат керек. Сондай-ақ, біз солтүстік облыстарға қоныс аудару процесіне бюрократизм кедергісін келтірмесе дейміз. Өз тарапымыздан біз түсіндірме жұмыстарын мектеп қабырғасынан бастап-ақ жүргізуге әзірміз. Көп ұсыныс айтылды, президент бәрін тыңдады. Сосын ассамблеяның жұмысын жүйелей түсу үшін 8 тапсырма жүктеді. Біз былтыр әр өңірдің ішкі саясат басқармасынан жеке бөлім аштық. Осы бөлімдерге қолдау көрсетіп, жұмысын жандандыра түсу керек. Оларға өз құзыретіне кірмейтін тапсырма берілмеуі қажет. Әркім өзіне жүктілген міндетті атқаруға тиіс. Қоғамдық келісім мекемесінің де қызметіне қатысты осы талапты ұстануға тиіспіз. Аталған ұжымдарда жұмыс істейтін қызметкерлердің жалақысын көбейткен жөн. Ассамблеяның ақпараттық жұмысын тиімді жүргізу, елде бірлік пен татулыққа қарсы айтылған бірде бір сөз жауапсыз қалмауы керек. Важно не идти на поводу недобросовестных людей, всякого рода авантюристов. Біздің бірлігімізге зиян келтіруді көздейтін сырттағы және ішкі теріс пиғылды адамдардың, түрлі авантюристердің, жауапсыз әрі қабілетсіз саясаткерлер мен сарапшылардың жетегінде кетпеу маңызды. Ит үреді, керуен көшеді деген сөз бар. Бір тұтас қоғам ретінде біздің ұстанымымыздың дұрыс екеніне сенімдіміз. Алайда бұл әрекет етпей отыр дегенді білдірмейді. Біздің қоғамға және мемлекетімізге қарсы арандатушылықтың барлық түріне құқықтық әрі ақпараттық құралдар арқылы тойтарыс беру керек.
Президенттің тапсырмасымен Түркістан облысында достық үйі салынады. Дегенмен мұндай үйлер тек салтанатты жиындар өтетін орынға айналмауы тиіс. Ол үйде сарапшылар мен халық кездесіп, проблемаларды талқылауы керек, деді президент. Сондай-ақ Қасым Жомарт Тоқаев ассамблеяның кезекті сессиясының тақырыбын ұсынды. Ол жастарға арналады. Гүлжамар Қабаева, Саят Ромазанов, президент Телерадио кешенінің көмегімен қорытынды жаңалықтар. Ал Сенат бүгін мемлекеттік сатып алу мәселелері туралы заң жобасына түзетулер енгізіп, мәжіліске қайтарды. Сенаторлар бір көзден мемлекеттік сатып алуды қысқарту және тапсырыс берушінің бірінші басшыларының жеке жауапкершілігін арттыру секілді басымдықтарға қолдау білдірді. Бұған қоса жоғарғы палата депутаттары бір компанияның бір құрылыс нысанында инженерингтік қызмет пен құрылыс монтаждау жұмысын алу үшін мемлекеттік сатып алуға қатысу мүмкіндігін жоюды. Электрондық дүкенді мемлекеттік сатып алуды жүзеге асырудың бәсекелі тәсілдеріне қосуды ұсынды. Бұл сыбайлас жемқорлықты азайтып және салынып жатқан нысанның сапасын жақсарту үшін маңызды. Заң жобасына отандық ғылымды дамытуға арналған жаңа нормалар енгізілді. Сенат қабылдаған түзетулер мемлекет басшысының биылғы жолдауында белгіленген ғылым саласын одан әрі дамытуға қатысты тапсырманы іске асыруды көздейді. Атап айтқанда, базалық қаржыландыру арқылы еліміздің жетекші ғалымдарына еңбекақы төлеу, іргелі ғылыми зерттеулер жүргізетін ғылыми ұйымдарды тікелей қолдау үшін қаржыландырудың жаңа түрін енгізу ұсынылып отыр. Бұған қоса ғылыми техникалық жобалар мен бағдарламаларды қаржыландыру мерзімін 3 жылдан 5 жылға дейін ұлғайту ұсынылады. Жамбыл Жабаевтың 175 жылдық мерейтойына орай елімізде «Жамбыл жаңа дәуір» атты фильм түсіріліп жатыр. Бүгін мемлекеттік хатшы Қырымбек Көшербаев ақынның мерейтойын атап өту міндетіндегі жөніндегі мемлекеттік комиссияның отырысын өткізді. Жамбыл Жабаевтың 175 жылдығы елдігімізді айшықтап, бірлігімізді көрсететін айтулы оқиға. Сондықтан жоспарланған іс-шараларды жоғары деңгейде өткізу керек, деді ол. Бір күндік той думан емес, ұлтты ұйыстыратын, көпке ой салатын шаралар қажет. Қазірдің өзінде игі бастамалардың бірқатары жүзеге асып жатыр. Жамбыл Жабаев туралы кітаптары мен оның еңбектерін басып шығару бойынша елеулі жұмыстар жүзеге асырылды. Бүгінде Жамбылдың таңдамалы шығармаларының кітаптары түрік және қырғыз тілдеріне аударылған. Жақында ғана елордамызда Жамбыл Жабаевтың 10 томдық шығармалар жинағының тұсаукесерін өткіздік. Ұлттық рухани жаңғыру жобасы 3 бағыт, 7 міндет, 21 көрсеткіш, 66 ауқымды іс-шарадан тұрады. Бұл туралы бүгін ақпарат және қоғамдық даму министрі мәлімдеді. Ұлттық кодты сақтап, құндылықтар мен салт-дәстүрді насихаттау қоғамның мәдени деңгейімен рухын көтереді. Осылайша біз сан ғасырлық тарихы бар табиғи болмысымызды сақтай отырып, өркениет көшіне қадам басамыз, деді Аида Балаева. Әрине, тұтас ұлттың тағылымына тұнып тұрған ауқымды жобаны бір ғана іспен жаңғырту мүмкін емес. Сол үшін министрлік жобаны 2025 жылға дейін кезең-кезеңмен жүзеге асырады. Ол үшін бюджеттен 119 миллиард теңге жұмсалады. Қаражаттың басым бөлігі республикалық қазынадан алынады. Айтпақшы, ұлттық жобаның тәуелсіздік ұрпақтары атты үшінші бағыты жастарға жаңа мүмкіндік береді. Атап айтқанда, сапалы және қол жетімді білім беру, жұмысқа орналастыру, тұрғын үймен қамтамасыз ету. Бұдан бөлек жастарды қоғамдық пайдалы істерге тартып, бәсекеге қабілетті ұрпақ тәрбиесіне ден қойылады. Охват не менее 800 тысяч молодых людей. Жобаның нәтижесінде кемінде 800 мың жасты тұрғын үймен қамту көзделген. 1 миллионға тарта жас азамат әлеуметтік қызметпен қамтылады. Ал 1,5 миллионға жуығы бұқаралық спортпен және экологиялық жобалармен айналысады. Бұл ретте НИТ деп аталатын жастар санатын қолдау жөніндегі шаралар бойынша жұмыспен қамтылмаған жастар санын 5%-ке дейін төмендету міндеті қойылды. Осылайша 2025 жылға қарай жастарымыз мемлекеттік қолдаудың 80%-ке ие болады. Ел боламын десең, экраныңды түзе. Ақпарат және қоғамдық даму министрі тіл тақырыбына да тоқталды. Аида Балаева кейбір бүлдіршін қазақ тілді отбасында тәрбиеленсе де, не себепті орысшаға оңай бейімделіп кететінін түсіндірді. Өйткені бала телміріп қарайтын мультфильмнің дені орыс тілінде. Енді президент жолдауына сәйкес министрлік өкілдері қазақ тілінің қадірін арттыруды мықтап қолға алады. Бұл бағыт бойынша 38 жоба әзірленген, соның бірі бүлдіршінге арналған екі мультарнаның 800 сағатын қазақ тілінде көрсету. Енді
көлдір экрандағы көп кейіпкер қазақ тілінде сөйлейді. Министр мемлекеттік тілді оқыту бойынша инновациялық IT өнімдер әзірленетін айтты. Танымал анимациялық және танымдық арналар қазақшыланады. Техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарының оқулығы түгел қазақ тіліне көшеді. Қысқасы, мемлекеттік тілді тұрмыста ғана емес, ғылым мен білім, бизнес пен әлеуметтің тіліне айналдыру көзделіп отыр. Енді елдегі эпидахуалға келсек, кешелі бері 1844 адамнан коронавирус анықталып отыр. Енді мына картаға назар аударсақ, мінекей Алматы қаласында 3096 дерек тіркелді, елордамызда 1856, ал Павлодар облысында 186 азаматтан індет анықталды. Жалпы осы пандемия басталғалы елде 923 мыңнан астам адам мінекей вирус жұқтырды. Елімізде 12 мен 18 жас аралығындағы жасөспірімдерге екпе жасалатын болды. Жүкті және емшектегі баласы бар әйелдерге де вакцина салынады. Еліміздің бас мемлекеттік санитарлық дәрігері Ерлан Қиясов бүгін жаңа қаулыға қол қойды. Салынатын екпе түрі де белгілі. Ол америкалық Pfizer компаниясының Comirnaty вакцинасы. Енді әр өңір басшылығы екпе егу науқанына дайындықты бастауы керек. Елімізде биыл 400 мыңнан астам доза қан компоненті алынды. Енді мамандардың айтуынша, әзірге қорда қан жеткілікті, бірақ осыдан бір жыл бұрын локдаун жарияланған шақта тапшылық қатты сезілген. Қазірдің өзінде қан қорын үнемі толықтырып отырудың маңызы зор. Себебі жүрек қан тамырлары аурулары мен онкологиялық дертке шалдыққан науқас көбейді, дейді дәрігерлер. Ахуалды тілшіміз айтып берсін. Айда бастаған бір топ ерікті медицина университетінде оқиды. Жылына бірнеше рет қан тапсыруды әдетке айналдырған болашақ дәрігерлер адам өміріне араша түсуге қазірден бой үйретіп жүр. Қазір көптеген адамдар донорлық қанға мұқтаж. Сондықтан біз волонтер медик ретінде оларға көмек қолымызды барымызша келгенше көмек қолын созу біз міндеттіміз. Ең алғашқы қан тапсырған уақытым ол 18-ге толған күні. Туған күнімде келдім. Сол кезде рұқсат берілді маған. Осы 5 жыл арасында мен 20-дан көп қан тапсырдым. Абзалсында қан тапсыруға ниет білдірген әрбір азамат трансфузиология орталығына барады. Мұнда мамандар келушінің қан тобын, резус факторын, гемоглобинін, жұқпалы ауруларын бар жоғын мұқият тексереді. Егер барлығы ойдағыдай болса, қан тапсыруға рұқсат береді. Донор болудың да өз тәртіп талап бар. Жауапкершілігі аса жоғары. Адам қан тапсырардың алдында бір тәулік бұрын майлы, қуырылған, ащы, кептірілген тағамдарды жеуіне болмайды, дейді мамандар. Сондай-ақ донацияға жіберілмес бұрын 2 сағат алдында темекіден, ал 2 тәулік бұрын алкогольдік ішімдіктерден бас тартқан жөн. Құрамында аспирин немесе анальгин компоненттері бар дәрі-дәрмектерді 3 тәулік бұрын тыю керек. Бұл ең алдымен сіздің бір тамшығаныңызға мұқтаж болып жатқан сырқаттың тезірек сауығу үшін маңызды. Қан арнайы қорда сақталады, өйткені оның әр тамшысы адамды ажалдан құтқарады. Үш бөлменің бірінде 3 жылға дейін қуатын жоймайтын плазма, екіншісінде сақтау мерзімі 42 күннен аспайтын эритроцит бар. Ал үшінші... Бөлмеде тромбоциттер сақталады, олардың жарамдылық мерзімі 7 күнге дейін. Осындай арнайы медициналық камерада 20-22 градус температурада сақталады. Олар өз қасиеттерін жоғалтпас үшін, әрі науқас үшін барынша тиімді болу үшін үнемі осылай араласып отыру керек. Мамандардың айтуынша, қазір қорда 100-ге жуық тромбоцит дозасы бар. Алайда пандемия кезінде қор саны 2 есе қысқарған. Бұған жоспарлы операция жасаудың азаюы себеп болған десе де жол көлік оқиғасы. Басқа да кезек күттірмейтін күрделі операциялар болып тұрады. Сондықтан түрлі медициналық мекемелерден тапсырыс көп, дейді мамандар. Мәселен, биыл тек Елордан өзінде трансфузиология орталығы медициналық мекемелерге 72857 доза қан компонентін берген. Қан әсіресе ана мен бала орталығына ауадай қажет көрінеді. Жыл басынан бері бұл орталыққа 11774 доза жеткізілген. Ал 8000-нан астам доза онкологиялық орталыққа жіберілген. Үшінші орында кардиохирургия орталығы тұр. 9 айдың ішінде мұнда 6000 доза қан компоненті жөнелтілген. Осыдан 6 жыл бұрын елордалық Данияр Абдуловтың денсаулығы сыр беріп жүрегіне күрделі операция жасалған. Сол кезде донор қан бермегенде тірі қалуым екіталай еді, дейді қала тұрғыны. Тоқпалы ашпаламен ойнамайды демекші, бұл жағдай басына келмей тұрып, көп адам қан тапсырудың маңызын аңғармайды. Өмір мен өлім арасында жатқан жанға қол ұшын созу ең игі іс деп білемін. Сондықтан донорларға алғысым шексіз. Донор сөзінің тарту ету, силау деген мағына білдіретін әмбеге аян. Сондықтан өз еркімен қан тапсырып, қалын жұртқа қамқор болуды ойлап жүрген донорлар қандай құрметке де лайық. Даналиева, Болатбек Табалдиев, Гүлнар Амренова, қорытынды жаңалықтар.
Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы ковидке қарсы вакцина тең бөлінбесе, пандемиядан алдағы жылда құтыла алмаймыз деп ескертті. Сарапшылар екпе әсіресе Африкада тапшы екенін айтады. Өзге де ақпараттар жақын жаңалықтарында. Оңтүстік Корея алғаш рет орбитаға өз ракетасын шығарды. Әуе кемесі бүгін Наро ғарыш айлағынан ұшырылды. Осылайша бұл ел ғарышқа төл ракетасын жіберген санаулы мемлекеттердің қатарына қосылды. Айта кетейік, зымыран тасығышты құрастыру жұмыстары Оңтүстік Кореяда соңғы 11 жыл бойы жүргізілген. Қытайдың солтүстік шығысындағы Шэньян қаласында қуатты жарылыс болып бірнеше адам қаза тапты. Ондаған тұрғын жараланды. Алдын ала мәліметке сай қаладағы мейрамханалардың бірінде газ баллоны жарылған. Тұрғындар қауіпсіз жерге көшіріліп, іздеу құтқару операциясы жүргізіліп жатыр. Ал Үндістан мен Непал тұрғындары су тасқынынан зардап шегіп жатыр. Соңғы мәлімет бойынша табиғат апатынан қаза тапқандар 150-ден асты. Топан су көптеген үйлермен көпірді қиратып, жолдарды шайып кеткен. Тұрғындарды құтқару және эвакуациялау жалғасып жатыр. Ақштың Калифорния штаты суды үнемдеуге көшті. Бұған құрғақшылық себеп, жергілікті билік тұрғындар мен кәсіпкерлерін су шығынын 15%-ке азайтуға шақырып отыр. Аймақ соңғы 200 жылда болмаған құрғақшылыққа тап болған. Ресми мәліметке сәйкес, Ақштың батыс бөлігінің 75%-інде су тапшы. Соңғы кезде елдегі ең ірі су қоймаларының деңгейі күрт төмендеп кеткен. Ел жаңалықтарына оралайық. Осы су арналарының азаюы біздің елімізде де байқалып отыр. Мәселен, батыстағы жайық ортайып барады. Қазір өзеннің суы тартылып, әр жерде бір шоқы арал пайда болған. Осы өзенмен өзегі толып отырған гидрон сандар кеуіп қалды. Бұл ауыл шаруашылығын шатқа аяқтатып отыр. Енді бірер жылда жергілікті жұрт ауыз судан да таршылық көруі мүмкін. Оралдағы тілшіміз Еркебұлан Смадияров тақырыпты саралап көрді. Мен дәл қазір жайықтың қақ ортасында тұрмын. Өзеннің ортасына дейін бұрын жүзіп жетудің өзі мүмкін емес еді. Ал қазір міне жаяу келіп серуендеуге де болады. Өзен осы жерден үзілгелі тұр. Қасықтай ғана суы қалған. Үлкен қазан ортайса кіші қазандардан қайран болмаса анық. Экологиялық апат салдарынан каналдар мен көлтабандар кеуіп кетті. Су болмағасын шөп шығымын да төмендет. Тығырыққа тірелген шаруалар амалсыздан малын сатып жатыр. Жан қала бол, тайпақ, ақжайық. Қасталыпқы, ояқтарда осылай су басылесе шешілмейтін болса, шаруашылық тоқтайтын болар. Қазіргі өзінде біздер осы Жаңғала ауданының шаруа қожалықтары мал басын көбейту емес, азайтумен айналысып жатыр. Мамандардың айтуынша, ирригациялық жүйелер қалыпты күйде болу үшін жайықтың деңгейі кемінде 6 метрге жету керек. Биыл көктемде 3,5 метр болған. Гидро нысандарға қайта жан бітіру үшін сорғы станцияларын іске қосу көзделген. Биыл Кербіші жақанының төртінші кезеңі деп аталатын жобар, соны іске асыруға кірістік. Келесі жылы іске қосылады. Бұның мақсаты жайықтан насос қондырғысымен жүйеге су беру. Төрт су қоймасының деңгейін көтеріп суландыруға болар еді. Төрт су қоймада бүгінгі таңда бар қалғаны 25% су. Алайда жайықтың су деңгейі төмендей берсе қондырғылардан пайда болмайды деп экологтар дабыл қағып жатыр. Олар алдымен өзенге ерекше қорғалатын аумақ мәртебесін беруді сұрап отыр. 80-ші жылдары өзенді ерекше қорғау туралы заң қабылданды. Алайда тәуелсіздік жылдары құжат күшін жойды. Жайық суын пайдалануды реттемеу салдарынан осындай жағдайға тап болып отырмыз. Өзеннің мәртебесін заңды түрде қайтару керек. Шарасыз отыра берсек, алдағы 15 жылда жайықтан бір жола айырыламыз. Ресей Федерациясындағы Ирекла су қоймасы мен Сакмар өзенінен келетін судың мөлшері мардымсыз. 1996 жылы Қазақстан мен көрші мемлекет арасында жайықтың көлемін бақылауда ұстау жөнінде келісім жасалған еді. Ресей тарапы өзінің міндеттемелерін орындап отыр. 2800 миллиард көлемінде су жіберу керек ең минимал түрде. Ал келіп отқан судың көлемі одан көп екенін байқап отырсыздар. Ол өзен төбінің қазғаны ештеңе өзгермейді. Ештеңе өзгермейді. Одан суды көбеймейді, дымда болмайды. Судың көзі негіз жоғарыдан келеді Ресейден. Жоқтан шығады. Бізде жайықтың көп болса бір 10-15% ғана алатын су жиналады. Ол да жоқ қазір. Жайық қашан қалпына келеді? Бұл сұраққа министрдің өзі жауап бере алмады. Енді қазір нақты нелерін айта алмаймын, бірақ ол мәселе деген кеше ғана болған мәселе емес. Ол бірнеше жыл ондай мәселе көтеріліп жатыр. Бірақ қазір Ресей тарапымен сол жайлы жұмыстарын жүргізеді. Айдың соңында мемлекет аралық кезекті ғылыми зерттеудің қорытындысы талқыланады. Ендігі үміт сол жиында. Еркебұлан Смадияров, Болат Жарылғасов, Елдір Аюпов, Батыс Қазақстан облысы, қорытынды жаңалықтар.
Күзгі тартым көңілгін шпит. Биыл балықшыларға бөлінетін квота бойынша жайық қиғаш өзенімен Каспий теңізінен 30 мың тонна балық аулануы тиіс еді. Алайда жоспардың үштен бірі ғана орындалды, өйткені өзеннің суы тартылып, ұлы теңіздің арнасы алыстап барады. Тақырыпты осы өңірдегі тілшіміз Арыстанбек Кенжетұлы толықтырады. Әдетте көктем мен күзде облыс балықшылар жылдық қорын жинап алатын, бірақ биылғы кәсіп нәсіпсіз болғалы тұр. Ала жаздай ағайдың қаужаған кәсіп иелері еңбектерін кешкеткеннен алайды. Өзенде су деңгейін төмен болғандықтан балық жоқ. Жаңа бір 30 кг шамасы ғой, үлкеннен 250 метр ауға шығып тұрған балық. Ол кәсіп болмайды ғой. Күнбегінгі жағдайымыз осындай ғой. Бұрында 4-5 тонна балық шығып жүр ғой. Балтырлар жақсы болды ғой. Биыл жоқ. Сонда қалай болады? Кәсіпсі қаламыз енді мынадан, су болмаса. Жайық өзені бойында 11 кооператив кәсіп құрып отыр, бірақ биыл түсім нашар. Су деңгейінің төмендігінен бұрын балық ауланатын кейбір тартымдар жабылып қалған. Барының өзінде көңіл көншітпейді, ал Каспий теңізіне шығуға жол жоқ. Жарты метрге таязданған теңіздің тамағына өту мүмкін емес. Қарап отырсаң, жайықтан 2 метрде су түсіп кетті. Кеше мына 10 күн бұрын солтүстіктен соққан желдің бағытынан мына жайық өзенінен теңіздің бағытынан вообще жайықтың су өте деңгейі өте түсіп кетті. Мына бұлықтың аузынан теңіз тамағына қарай қайықты шығу вообще болған жоқ. Үлкен корабльдер де кішкентай қайықтар да шығу. Квота бойынша Атырау балықшылары жайық қиғаш өзенінен 30 мың тонна су маржанын теру керек еді. Бірақ әзірге ауланған балықтың бар болғаны 8 мың тоннасы ғана қапқа түскен. Алайда бұ да тек қана осы күзгі көктемгі тартым. Енді бұлардың бір үміті алдағы 22 жылдың көктемі. Бірақ судың деңгейі көтерілмесе ол үмітте орындалмайтын сияқты. Жалпы жайық қиғаш бойындағы 17 балықшы кооперативінде мыңдаған адам нәпақасын тауып келген. Бағалы бекіреген айтпаған өзінде Каспийдің қара көзі мен көксеркесіне шетелдерден сұраныс әлі күнге жоғары. Тек сол тапсырысты орындауға табиғат мүмкіндік бермей тұр. Арыстанбек Кенже, Темір Алтынғазиев, қорытынды жаңалықтар, Атырау облысынан. Бүгін республикамыздың барлық диқандары тұңғыш рет бас қосты. Елордада өсімдік шаруашылығымен айналысып жүрген 300-ге жуық маман жиналып, саладағы түйткілдерді талқылады. Елімізде егіншілікпен айналысатын 150 мыңға жуық қожалық бар екен. Олар 22,5 миллион гектарға егін егеді. Міне оның 16 миллионы дәнді дақылдар болатын болса, майлы дақылдар 3 миллион гектарға жуық жерге, және жеміс-жидек пен көкөніс 1,5 миллион гектарға егіліп жатыр. Еліміздің азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етіп отырған шаруалар бұл сала әлі де кенжелеп келе жатқанын айтады. Өсімдік шаруашылығын түрлендіру үшін өзге елдердің озық технологияларына зер салып, әдіс-тәсілдерін игеруге мән беру керек дейді жиынға қатысушылар. Хабарымызды жалғастырамыз. Премьер-министр Асқар Мамин Ақтөбе мен Атырау облыстарына жұмыс сапары аясында жол жөндеу барысын тексерді. Жыл соңына дейін Ақтөбе Қандағаш учаскесінде 18 шақырымды жаңалау жоспарланған. Қандағаш Мақат бағыты абаттандырылып, асфальт төселеді. Ал Атырау Ресей шекарасы бағытындағы республикалық маңызы бар жол қайта жөнделеді. Онда ауыр жүк тасымалдайтын транзиттік көліктер жиі жүріп, жол сапасы нашарлап кеткен. Биыл елімізде 5000-нан аса шақырым жолда жұмыс аяқталады. Асфальт жұмыстарын салу жұмыстары өткізіліп жатыр. Бүгінгі таңда бұл жолда 6 көпір, 31 жаңағы су өткізгіш құбырлар жобаланған болатын. Соның қазіргі кезде 2 көпірде жұмыс жүргізіліп жатыр, және 14 құбыр салынды, қалғаны жұмыс үстінде салынып жатыр. Қазіргі бұл телімде 154 техника жұмыс жасап жатыр, және 250 адам шоғырландырған жұмыс істеп жатыр. Тәжікстан президенті Эмомали Рахмонның жарлығымен осыдан 27 жыл бұрын Тәжік-Ауған шекарасында ерлікпен қаза тапқан қазақстандық әскери қызметкер марапатталды. Марапат республика тәуелсіздігінің 30 жылдығының құрметіне орайластырылған. Кіші сержант Раджан Батырханов қызметтік міндетін орындау кезінде ерлікпен қаза тапқан. Төсбелгі Қазақстандағы Тәжікстан елшілігінде сарбаздың анасы Кизат Батырхановаға табысталды. Сегодня исторический день в жизни пограничной службы Республики Казахстан. Бүгін Қазақстанның шекара қызметі үшін тарихи күн. Бұл марапат тек Раджан Батырхановтікі ғана емес, бұл оның жақындары мен Қазақстанның шекара қызметі үшін көрсетілген құрмет. Біз Раджан Батырханов сынды қызметкерлерімізді мақтан тұтамыз. Тәжікстан Республикасының президенті мен Қазақстандағы елшілігіне алғыс айтамыз. 28 жыл өтсе де әлі күнге дейін Тәжікстан мен Ауғанстан шекарасында түйткілді мәселе бар. Бірақ енді мұндай қанды оқиға қайталанбайды деп үміттенемін.
Бүгін сағат 21:30-да Хабары телеарнасында елбасы туралы штрих-ик портрету деректі фильмі көрсетіледі. Бұл Нұрсұлтан Назарбаев қорының қолдауымен Айгүл Әділова және елбасының баспасөз қызметі ұйымдастырған жобаның 5-ші бөлімі. Ашылу деп аталатын бөлімде тұңғыш президент бұрын-соңды ешбір бақта жарияланбаған тың ақпаратпен бөлісті. Ендеше елбасының эксклюзивті сұхбатын орыс тіліндегі жаңалықтардан кейін көре аласыздар. Было тяжелые времена у меня, и в советское время, и потом. И начинал думать, куда. Было желание все бросить, работа забирала все. Павлодар маңындағы қорғандардан адам сүйектері, ат әбзелдері және тұрмыстық заттар табылды. Зерттеу барысында олардың барлығы 9-11 ғасырларда өмір сүрген қимақ тайпаларына тиесілі екендігі анықталған. Сондай-ақ 4 метрлік тереңдіктен ағаш бөлшектері алынып, зерттеуге жіберілді. Ғалымдардың пайымдауынша, бұл заттар табыт ретінде қолданылуы мүмкін. 100 шақырым плюс онлайн жүгіру челленджіне қатысушылар саны күн санап артып жатыр. Салауатты өмір салтын насихаттауға бағытталған шараға еліміздің түкпір-түкпірінен түрлі маман иелері қатысуға ниет білдірген. Солардың бірі Хромтау қаласының тұрғыны Электрик Медет Сағындықов. Желаяқпен өңірдегі әріптесіміз жүздесіп қайтқан еді. Сюжеттен көрейік. Мысалға кешегі жүгірімде 5 шақырым жүгірдім кешегі. Алдың күнгі жүгіру 15 километр. Заманауи технологиялар қашықтықпен жүгіру жылдамдығын бақылап қана қоймай, еліміздің кезгелген тұрғынына бұқаралық жарысқа қатысуға жағдай жасап отыр. Онлайн үрдістің тиімділігін Медет Сағындықов та құптайды. Республикалық марафонға интернет қосымшасы арқылы тіркеліп, спорттағы жетістігін байқап көрмекші. Сол ауырып қалғаннан кейін өзім денсаулығым дұрыстайын деп жетісіне бір-екі рет осы жүгіруге шыққан болатынмын. Содан әдетке айналып кетті. Содан жүйелі түрде жүгіріп, қазір денсаулығым шүкір жақсы. Марафон басталғалы Медет Сағындықов 65 шақырымды бағындырды. Тиісті межеге қазанның соңына дейін жетуді көздейді. Республикалық челлендж қорытындысы шыққанша тағы 100 километрді еңсеру ойда бар. Осы уақыт аралығында әуесқой спортшыны қолдап, бұқаралық жүгіруге қосылған жандар да табылды. Благодаря моему брату Медету. Ағам Медеттің жүгіргені маған үлгі болды. Мынадай марафонның өтіп жатқандығын да айтқан сол. Көпшілікке қосылып, спортпен белсенді шұғылдануды жөн деп шештім. Ал 1,5 миллион теңге ұтыс ынталандыру сияқсыз деп ойлаймын. Әуесқой спортшылардың айтуынша, жүгіру спорттың ең тиімді түрі, себебі ол үшін тек ыңғайлы аяқ киім мен ықыластан өзге еш нәрсе қажет емес. Аталған байқауға кез келген қазақстандық қатысуына болады. Ол үшін жобаға тіркеліп, мобильді қосымшаны көшіріп алу керек. 1 қазан мен 30 қараша аралығында 100 шақырымды бағдырғандар ақтық сынға жолдама алады. Жүлде қоры 1 миллион 500 мың теңге. Мансұр Есқожин, Болат Молдағалиев, қорытынды жаңалықтар, Ақтөбе облысы. Бүгіннің басты жаңалықтарын міне осылай қорытындыладық. Еліміз аман, деніміз сау болсын. Достар, біздің YouTube арнамыздан қорытынды жаңалықтарды көріңіздер. Алдымен Хабар Ньюс каналымызға жазылып, сосын лүпіл басып, пікір қалдырып отырыңыздар. Ал жаңалықтарымыздың жаңа шығарылымын өткізіп алмас үшін астындағы қоңыраушаны басуды ұмытып кетпеңіздер. Хабар үзілмесін.